Ақмола облысында шаруаларға 90 миллион теңгеге жуық субсидия негізсіз берілген. Госагро КЗ цифрлық платформасындағы кемшіліктердің кесірінен 30-ға жуық фермерге субсидия 2 есе артық төленген. Мұны облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің өкілдері анықтады. Бүгінде 75 миллион теңге мемлекетке қайтарылып, басқа шаруа қожалықтарына үлестірілді. При нынешнем мониторинге. Қазір мониторингпен өтінімдерді мақұлдап, оны тексеретін қызметкерлер аз екенін байқадым. Бір жыл ішінде субсидиялау бойынша 29 мыңға жуық өтінім келіп түседі. Бір өтінімді рәсімдеуге небәрі 30 минут уақыт қана бөлінеді. Бұдан кейін әрине қателік кетеді.